құтты болсын жастарыңыз, аман болғай бастарыңыз. Қазақ үшін көрісу кезеңі басталды. Ұлабай жырлағандай қырдағы ел ойдағы елмен араласып, күлімдесіп көрісіп, құшақтаса алмады бұйыл. Тәжвирусы тежеді. Әйтсе де ырымын жасап, жақсы тілек тілеп қоялық. Алла ниетке береді. Амандықтарыңызды тілеймін. Аптаның басты жаңалықтарымен тілшіде тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Алдымен топтама тоғы тері. Болжамдар расталды. Коронавирус Қазақстанға да жетті. Аш сабақ қызылағаш апатына 10 жыл. Естейтін үкімет. Облыс әкімі Амандық Баталов қоғамды қабылдау өткізді. Көктемнің күні жылға азық. Аймақта дала жұмыстарына дайындық қызу. Көп жылға сен қозғалды. Шамалған темір жол өткелінде құрылыс басталды. Уақыт озат, буындар тозады. Сұңғар медициналық орталығы жылына эндопротездік 200 ота жасайды. 900 адамға қол ұшын берді. Талдықорған әлеуметтік бейімде орталығының ашылғанына 8 жыл. Еңбегіне қарай өнбегі аудан қала әкімдердің баспасөз хатшылар марапатталды. Коронавирус тажал, сеуіп тұр ажал, тұзағы жер шарын шырмады. Антарктидадан өзге аман құрлық жоқ. 2,5 айда 100-ден аса мемлекетке тарап үлгерді. Жұқтырғандар саны 129 мыңға таяды, өлгендер 4700-ден асты. Ошағы Қытай, артынша Италия, Иран, оңтүстік Кореяда өршіп тұр. Франция, Испания, АқШ пен Германияға да дендей бастады. Тәжді вируске шекара шек болмай тұр, жұмада Қазақстанға да жетті. Отандастарымыз аптада Германия мен Италиядан кепті. Суыт хабар тез тарады, ел ішінде үрей септі. Қазақстанда төтенше жағдай енгізілді. Тиісті жарлыққа ел президенті бүгін қол қойды. Еліміздің барлық аумағында 16 наурыздағы 8:00-ден бастап 15 сәуірдегі 7:00-ге дейін төтенше жағдай енгізілді. Әрі бір қатар уақытша шектеулер жарияланды. Мәтіні бақ көздерінде таратылуда. Тосын шешімге себеп пандемия. Коронавирус өршіп тұр, Қазақстанға да жетті. Жұмада алғашқы екеуі анықталып еді. Жексенбіде түсте жұқтырғандар саны 8-ге жетті. Тәжді вирус анықталғандар Германиядан, Италиядан, Польшадан, оңтүстік Кореядан және Ресейден ұшып келгендер. Олар тегіс оқшауланып, тиісті ем алып жатыр. Байланыста болғандар тегіс карантинге жатқызылды. Бүгінге соңғы тізімдегілер 2000-ға жетті. Бұл науқастар барлық изоляцияда, барлық тығыз жақын контакттар изоляцияда, карантинде немесе арнайы инфекциялық бөлінген инфекциялық ауруханаларда. Сонымен қатар потенциалдық контакттарда бәрі табылды, анықталды. Списоктар бойынша біз жұмыс жасап жатырмыз. Тағы да басқа мемлекеттен келіп жатқан азаматтар біздің үш категория бойынша бақылауда. Қауіпті жағдайға байланысты ел президенті Ақордада жедел әрекет ету штабының отырысын өткізді. Үкіметте селекторлық байланыс арқылы аймақтар әкімдіктеріне тиісті тапсырмалар берді. Мұндай арнайы штаб Алматы облысында да құрылды. Басты мақсат коронавирустың алдын алу және анықтау мен жоюға дайындық шаралары. Әрі дағдарысқа қарсы кешенді іс-шаралар жоспарын құру. Әкім орынбасары және штаб төрағасының орынбасары Тұяқовқа бюджеттік бағдарламалар мамандарымен бюджеттің шығыс бөлігін қайта қарасын және басым емес шығыстарды оңтайландыру жөнінде ұсыныстар енгізсін. Тауарлар, қызметтер, жұмыстар, коммуналдық қызмет тарифтерін реттеу бойынша жұмысты күшейту, бюджеттік қаражатты үнемдеп ұстауды қамтамасыз етуді тапсырамын. Жаман айтпай жақсы жоқ. Алматы облысында коронавируске қарсы әрекет ету шаралары қабылданды. Бүгінгі аймақта 550 карантиндік инфекциялық орын бар. Оның 237-сі балаларға арналған. Қосымша медициналық мекемелерде 479 төсек дайындалды. Емдеу мекемелері қажетті құрал жабдықтармен толық қамтамасыз етілген. Бүгінгі таңда кешенді шаралар жасалуда. Бірінші кезекте ол азық-түлік мәселесін қамтамасыз ету. Өкінішке орай кейбір азаматтарымыз бар, осындай кезде артық пайда табамын деп ел арасында дүрбелең салатын. Сондықтан бүкіл сауда орталықтарымен тиісті жұмыстар атқарылды. Ал енді ауруханалар келетін болсақ, бірінші кезекте бүкіл облыстағы мамандар арнайы дәрістерден өткен.
Соңғы күндері халық орынды орынсыз дүрлігіп айлық азық-түлік сатып ала бастады. Биліктегілер жасанды ажатажға жол бермеуге шақыруда. Азық-түлік қоры елімізде жеткілікті. Бүгінгі ішкі нарықта ешқандай дефицит жоқ деп айтуға болады. Сондықтан жаңа шығып отырған WhatsApp-та басқа да әлеуметтік желілерде таратылып жатқан суреттер бойынша бүгінгі ажиотажға ешқандай себептер жоқ. Алматы облысында да баға тұрақтылығы күнделікті бақылауда. Мамандар әсіресе әлеуметтік маңызы бар азық-түліктерге мониторинг жүргізіп отыр. Бүгін облыстық әкімдіктен құралған арнайы комиссия өкілдері қаладағы бірнеше сауда кешендерін аралап шықты. Бағалар мен қордағы жағдайды тексерді. Күнде мониторинг етеміз, комиссия ретінде мониторинг өткіземіз. Одан кейін біз күнделікті отчет беріп отырмыз, бізде жеткілікті ма, қандай товар бар, қандай товар жеткілікті емес. Бірақта ондай шектеулі бағаларымыз бар. Бірінші кварталға кәдімгідей постановлениемен қойылған. Өзіміздің біздің облыстан әлі ешқандай түрі 19 түрінің әлеуметтік маңызы бар товарды аспаған одан. Өйткені біз соған қарап отырамыз. Сауда нүктелерін бәрін аралап күнделікті мониторинг жасаймыз. Бір байқағанымыз, соңғы бір аптада азық-түлікке сұраныс біршама артқан. Әсіресе ұн, қант, күріш сынды күнделікті тұтынатын тағамдарды халық қаптап алып жатыр. Айлық азығын жинап алуға қамданған көпшілікке мамандар алаңдауға еш негіз жоқ дейді. Облыстық тұрақтандыру қоры қоймасында 2457 тоннадан аса өнім сақтаулы. Оның 600-і қант, 20-сы күріш, 50 тоннасы ұн. Тұрақтандыру қорына 10991 тонна әлеуметтік маңызы бар азық-түлік сатып алынған болатын. Қазіргі таңда оның 8500 тоннадан астамы сатылды. Біздің тұрақтандыру қорында 2457 тонна өнім бар. Әлеуметтік маңызы бар азық-түліктер тұрақтандыру қорының қоймасы арқылы және әрбір сенбі сайын Талдықорған қаласының коммуналдық базарында өткізіледі. Сонымен бірге әлеуметтік бағытталған дүкендер де сатылады. Сақтанғанды сақтайды. Елімізде індеттің таралуына байланысты 13 наурыздан бастап бұқаралық іс-шараларды, мерекелік, спорттық, мәдени көпшілік шаралар өткізуге тыйым салынды. Кинотеатрлар мен балалардың ойын алаңдары уақытша жұмысын тоқтатты. Мектеп оқушылары 5 сәуірге дейін демалысқа жіберілді. Колледж бен жоғары оқу орындарының студенттері қашықтықтан оқытуға көшті. Халықты алаңдатқан жағдайға байланысты күні кеше мемлекет басшысы ресми мәлімдеме жасады. Қасым Жомарт Тоқаев елді сабырға шақырып, коронавирус туралы жалған ақпарат таратпау қажеттігін айтты. Арандатушылар жазасыз қалмайтынын ескертті. Ел жұртқа амандық тіледі. Кәмшат Мұхамеджан, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы, арнайы апта үшін. Коронавирус жоспар атаулыны тасталқан етті. Нұр Отан партиясы да жұмыс кестесіне өзгерістер енгізді. 18 наурызға белгіленген саяси кеңес отырысы өтпейтін болды. Бұл туралы бас партия төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек твиттердегі парақшасында жазды. Себеп айтпаса да түсінікті. Коронавирус инфекциясы тарау қаупіне байланысты көпшілік шараларға шектеу қойылды. Десе де президенттің естейтін үкімет қағидасы өз күшінде, билік қандай жағдайда да халық үніне құлақ тосып отыруы тиіс. Аптада Амандық Баталов Нұр Отан партиясында қоғамдық қабылдау өткізді. Топтап ешкімді жимады, азаматтарды жеке дара қабылдады, талап тілектерін тыңдады. Тоғыз жолдың торабындағы леліктерді әлеуметтік мәселе қатты алаңдатады. Ауданнан арнайы келген екі азаматша 10 000-нан аса тұрғыны бар саяжайдың бірнеше мәселесін алып келді. Жетіген ауылының іргесіндегі елді мекендегі басты қажеттілік жол қаламен арадағы автобус қатынасы мен ауыз су болып отыр. Қазіргі күні қысы жазы ауылда 300-ден аса оқушы тасымалданып оқиды. Жағдайға байланысты мектеп, балабақша, емхана салып берсе дейді ауыл тұрғындары. 300-ге жуығы оқушылар, мектеп жасындағы оқушылар, мектепке дейінгі оқушылар тағы да бар. Енді барлық мәселе әрине көбінеке ауыл статусына кеп тіреледі. Бізде жол жоқ, мектеп жоқ. Барлығы біздің балаларымыздың болашағы. Тек қана қиналып жатқан кішкентай бүлдіршіндер мен үйдегі қарияларымыз. Леліктердің өтінішін Амандық Баталов мұқият тыңдады. Облыс әкімі бірінші орынбасары мен аудан әкіміне жедел тапсырма берді. Саяжайға барып, жағдаймен танысып, қордаланған әр мәселе бойынша ұсыныс алып келулерін айтты. Мектеп, жол барлығы ретімен жасалынады деп халықты қуантты. Все вопросы потихоньку решаются.
Надо внести предложение, и все. Все хорошо. Акиму района Елисского, МНАХАТ отдельно возьмите вот это обращение. Вот, чтобы по всем вот этим вопросам изучили и внесли предложение. Алмына екі жеткіншек баспана мұқтаждығымен әкімге кірді. Жастайынан жетім өскен екеуде өз үйінің қадырын бір кісідей біледі. 10 жылға жуық кезекте тұрған балалар үйінде тәрбиеленсе де әлі күнге пәтер ала алмай келеді. Жұмыс жағда мәз емес. Қолдарына дипломдарын кеше алса да тұрақты қызмет таба алмаған. Жетімін жылатпаған елдің қамқорлығын облыс әкімі танытты. Алдына келген ол қызға Амандық Абасұлы ағалық ақылын айтты, қажеттіліктеріне қолдау болатынын жеткізді. Ветеринар, примите на работу, устройте на работу, я лично поручение даю, хорошее хозяйство, обеспечьте его жильем, қарлығаштан шешпернде. Қабылдауға жеке мәселелермен де азаматтар келді. Бірі Үрбіш Қапсаламова. Жалғызылының жағдайына алаңдаулы. 2017 жылы ұлының мұрнына үшінші ота жасалыпты. Алайда оңалып шығам деген үміті ақталмай, бірнеше ауруды қоса алып шығады. Орда бұзар шағында ұлы бүгінде жұмысқа жарамсыз отыр. Ол аққалаттылардың қателігінен зардап шеккен бір ғана азамат емес. Мен маған жасаған операциясы дұрыс емес. Оны кітап бойынша қарасаңыз бәрі белгілі болады. Менің балашағам бар. Қателікті көтермейтін, кемшілікті кешірмейтін жауапты сала медицина. Салғырттық үшін өңірдегі бас дәрігер әбден сөз естіді. Облыс әкімі денсаулық сақтау басқармасы басшысына қатаң ескерту жасады. Жоғарыдағы екі жағдайға байланысты қателік жіберген дәрігерді жұмыстан шығаруды тапсырды. Өзгелерге сабақ болсын, адам өмірі бағасын білсін дегені. Кәмшат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенже, Жетісу арнасы, Талдықорған. 3 триллион теңге Алматы облысындағы жалпы өңірлік өнімнің көлемі бұл. 2019 жылғы жетістік 32% шағын және орта бизнестің үлесі. Биылғы меже тіпті биік. Жергілікті билік Жетісу өңірлік бағдарламасын бірлесіп жүзеге асыруға бюджеттен 500 миллион теңге бөлмек. Бұл туралы аптада Даму кәсіпкерлікті дамыту қоры акционерлік қоғамы басқармасының төрайымы Гауһар Бөрібаевамен кездескен Амандық Баталов айтты. Кездесуде ол облыс әкіміне қордың өңірлік филиалының жаңа директоры Тимур Икеевті таныстырды. Жалпы Алматы облысы шағын орта бизнесті дамытуға бағытталған шағын несиелерді тиімді пайдалану бойынша республикада бірінші орында. Нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту мақсатындағы еңбек бағдарламасы жемісті. Ортақ құны 633,7 миллион теңгелік 54 жоба кепілдендіріліпті. Даму оптима бағдарламасы бойынша 32 жоба мақұлданыпты. Қарапайым заттар экономикасы бойынша 14 жобаға қол қойылыпты. Тағысын тағы. Гауһар Бөрібаева ханым саланы қолдау аясы кеңейтіндігін жеткізді. Мәселен, таяуда Қаскелең Талғар қалаларында қор кеңселер ашылмақ. Айта кетелік, Алматы облысында шағын орта бизнес субъектілерінің саны 122 мыңнан асты. Олардан түскен салық 1,3 есеге өсіп 113 миллиард теңгені құрады. Жетісулық кәсіпкерлерге мемлекет қолдауы зор. Өткен жылы 11,8 миллиард теңге көлемінде қаржылай демеу көрсетіліпті. Несие бойынша 8300 жоба қолдадық. Ол 6,5% кепілдікте. Сонымен қатар бүгін біз акиматпен келісімге келдік. 500 миллион теңге тағы да бөлінеді. Бұл даму қоры 500 миллион, акимат 500 миллион бөлінеді. Сонымен қатар бұл ақша бойынша біз 30-40 жоба қолдай аламыз. Өрт түсті тасқын, дерт сұсты тасқын, тулаған тасқын, зулаған тас құм, лықсыған тұйық судан дүркіреп құлап келеді, күркіреп құлап келеді. Сиқыршының шарындай қақпақыл қылып келеді, жалақтап жалап жыландай таптақыр қылып келеді. Жұман Молдағалиевтің тасқын атты өлеңі ертеректе жазылыпты. Әйтсе де дәл қызылаға шапатын суреттегендей. Дүйім жұртты дүрліктірген қайғылы оқиғаға 10 жыл толды. Тосын апат 2010 жылы наурыздың 11-нен 12-сіне қараған түні 12:37 шамасында болған еді. Су қоймасы жарылып, дүлей тасқын қызылағашты жермен жексен етті. Ақтоған, Егінсу ауылдарында талқандады, 45 адам өмірін қиды. Аптада ақсулықтар қайғыра еске алды, құран бағыштады. Амандық Баталов та арнайы барып қайтты.
апат кезінде көп адамды құтқарысқан, құрылысына қажыр қайратын сарп еткен азамат болмаса да барды, құрбандық шалды, елге жерге амандық тіледі. Қызылағашта өмірде өзенде арнасына түскелі 10 жыл. Әйтсе де сол бір апат ешқашан ұмытылмақ емес. Бір түнде бұйығы жатқан бір ауылды тып-типыл еткен апат адамзат салғырттығының салдары. Ащы сабақ болып ел жұрттың санасында қала бермек. Дүлей тасқын еді ол, ел тарихында болмаған. Тау басынан құлаған 42 миллион тонна су. Мұз сеңі тас қиыршыға аралас. Қызылағашты жермен жексен етті. Үш ауылды талқандады. 3000-ға жуық адам зардап шекті. 45 адам қаза болды. 14 бала. 10 жыл өтсе де қазалары қабырға қайыстырады. Күйзеле, ескалды көп. Жерлестер, Ақсу ауданының тұрғындары, Қызылағаш ауылының тұрғындары. Бүгін міне басымыздан өткен апатқа 10 жыл болды. Халықта сөз бар, өмір өзен, уақыт тез өтті. Сол кез, сол күн көз алдымызда. Қаншама адамдар қаза болды. Оның ішінде кішкентай нәрестелер. Соған қатты жүрегіміз ауырды бәріміздің. Ондай жағдай болмасын. О дүниеге кеткендер иманды болсын, жатқан жері жайлы болсын. Ешқашан басымызға бұндай қиын қайғы келмесін. Еліміз аман есен болсын. Аспанымыз ашық болсын. Гүл қоюға шағын ғана топ жиналды. Талап солай. Үйдейінде еске алысты жұрт. Ал ескерткішке келгендер тек адамдар емес. Сын сағатта Қызылағашты қалпына келтіруге жанын салғандар, елге жұртқа бас көз болғандар. Әкім бір қатар азаматтардың, бір қатар компаниялардың аттарын құрметпен атады. Апат салдарын жойысқан, бүгінде өмірден өткен бұрынғы аудан әкімі Әскербек Дүйсенбаевты, денсаулық басқармасының бастығы Маралбек Мейірбековті де еске алды. Алдыңғысы жұмыс деп жүріп жанып кетті. Соңғысының да апаттан соң Қызылағашта ауру сырқау жұқпалы індет болдырмағаны мойындалды. Сол кезде 98 бала дүниеге келді. Барлығы да сол анасының құшағында қалды. Ешқандай бір жұқпалы аурулар шыққан жоқ. Сары ауру, туберкулез, тағы да басқа аурулардың бірде біреуі бой көрсеткен жоқ. Осының барлығы осы елдің, жердің береке бірлігінің арқасында болған шаруа деп түсінемін. Орнында бар оңалар. Қызылағаш елдіктің береке бірліктің арқасында қалпына келтірілді. 70-ге тарта компания 500-ден аса баспана тұрғызды. 3 айда 14 көше бой көтерді. Әлеуметтік нысандар салынды. Инфрақұрылым толық жүргізілді. Ақтоған, Егінсу елді мекендері жанданды. Елбасының саясаты Қазақстан халқы қолдауының жемісі. Жетісулық басшы азаматтар да барын салды. Бірі және бірегейі амандық баталып, апаттың алғашқы күнінен бүгінге дейін Қызылағаштың дамуына тер төгіп келеді. Алғысын айтты халық. Көрсеткенде сұм толқынның күшінде селге кетіп, жиған малың ісіңде, Қызылағаш қалған еді абдырап, қара түнек тұңғиықтың ішінде, тентіреді, жабырқады сабылды, ескаламын сол бір өткен шағымды, ауылдастар қиналғанда тосыннан қолын берер жақсы жандар табылды. Шабыт келер оңашада түздерде, үңілемін өткен күнгі іздерге, Қызылағаш ауылдастар атынан мың-мың алғыс жақсыларым сіздерге. Қызлаға шыл санап құтайып келеді. Халқы 3000-нан асты. 186 шаруа қожалығы бар. Ауыл аттас МТС та құрылған. 45 дана техникасы бар. Шаруалардың асыға тосқаны су қоймас ет. Олда қайта салынды. Қазір су жинап жатыр. Етекте 7000 гектар жер айналымға қосылмақ. Амандық баталып та қызылағаштықтарда риза. Бұл көктемнен биылғы жылдан күтерлері көп. Тиісінше ауыл мешітіне барып құрбандық шалды. Өліге иман, тіріге береке тіледі. Гүлжанат Мақұлжанова, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы.
Көктемнің күні жылғазық, дала жұмыстарына дайындық басталып кетті. Ағымдағы жылы аймақта егіс көлемі 5000 гектарға ұлғайтылмақ, 966 бүтін 14 мың гектарды құрайды, 233 бүтін 12 мың тонна ауыл шаруашылық дақылдарының тұқымы дайын. Техника әзірлігі 96-97%. Жанар жағармай мен қамту ісі де жоспарға сәйкес. Қазақстан Республикасы энергетика министрлігі дала жұмыстарына 19 мың тонна дизель отынын бөлді. Басым бағыт қант қызылшасы 16 мың гектарға жеткізілмек. Өткен жылдан 2 мың гектарға көп. Аптада сала жетекшісі Серік Жанбес кемпіріп, арнайы жиын өткізді. Биылғы жоспарларды кеңесті. Дала жұмыстарын кестеге сәйкес жүргізуді талап етті. Жаңа науқанға жаңалықтары да жоқ емес. Мәселен, тұрғын үйлер маңында бау-бақша өсіретіндер үшін қолайлы пилоттық жобалары бар. Сейчас у нас вот программа есть. Израильдік бағдарламаны ұсынып отырмыз. Пилоттық жобаны жетсу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы арқылы қаржыландырылатын боламыз. Алда аймақтардағы үй шаруашылығымен айналысатындарға енгізіп көреміз. Жақсы жұмыс істесе, 10 сотыдан 1 миллион теңгеге дейін өнім ала алады. Халық өзін өзі қамтамасыз ететін болады. Күн жылыды, құрылыс саласына да жан бітті. Шамалғандағы атышулы өткелде көпір салына бастады. Нақтысы жер үсті жаяу жүргіншілер өтпесі. Бұл мақсатқа жергілікті бюджеттен қомақты қаржы бөлінді. Ал жол айырығы бұрынғы орнынан 250 метр жерде орналаспақ. Бұл негізгі тас жолдарға жету жолын 700 метрге қысқартып, әрі транзитті көлік ағынын елді мекеннен тыс жерге шығаруға мүмкіндік береді. Жөн жосығын Құрманжан Қасымжанұлы біліп қайтты. Шамалған бекетіндегі мына пойыз жолы өткелі ұзақ жылдан бері жүргіншілерге қиындық тудырып келді. Ағылған адам жүйткіген вагон. Аратура әр түрлі апат болып зардап шеккендер де болды. Енді міне облыс әкімінің тапсырмасымен жаяу жүргіншілерге арналған өткел құрылысы қолға алынды. Аспалы көпір салуға 353 миллион теңге қаржы қарастырылып, жұмыс қызу жүріп жатыр. Жұмыс кестесіне сәйкес жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бүгінгі уақытта халықтың қолайлығы үшін лифт қарастырылған, лифт нысаны қарастырылған, сосын жаңағы төбесін жаңағы жабық, шеті қоршалған, халықтың жаңағы өту адамдарына қолайлық қарастырылған. Станция Шамалған ауылының жартысы, яғни темір жолдың арғы бетінде 700-дей оқушы, жалпы 2,5 мыңдай халық осы пойыз өтетін қауіпті жолмен күнделікті қатынауға мәжбүр. Өйткені жолдың арғы бетінде мектеп жоқ. Ал мына менің артымда салынып жатқан көпір құрылысы аяқталса, дәл осындай оқушылар мен жаяу жүргіншілердің мәселесі оңтайлы шешілмек. Көптен күткен көпір құрылысының басталғанына жергілікті тұрғындар дән риза. Нысан пайдалануға берілсе, жолдан қауіп жоқ. Бала шағаға алаңдамайтын боламыз деседі. Біз осы күнделікті осы жолдан жүреміз. Сонда тезірек бітіріп берсе жақсы болар еді. Мына жерден балдар өтеді. Көпір салған тыныш болады, жақсы қауіпсіз болады адамдарға. Мына көлік жүрісіне де үркпейді. Көпір бітсе үлкен кісілер үшін лифт бар дейді. Халыққа жақсы болады қауіпсіз темір жолдан өту. Нысанға жауапты ДСУ-13 құрылыс компаниясының жұмыс қарқыны жаман емес. Мерзімі бір жылға жоспарланған объектіні 7 айға жеткізбей аяқтаймыз деп отыр. Құрылыс материалдарынан ешқандай тапшылық көріп отырғанымыз жоқ. Уақытында материалдармен толық қамтамасыз етіп отыр. Біз ноябрь айында бастағанбыз. Негізі ноябрь айында бітіруіміз керек болатын. Материалдар уақытында келіп жұмыс дұрыс ұйымдастырылғанның арқасында біз ертерек үйіннің ортасына таман өткіземіз бе деген жоспардамыз. Алматы Астана бағытындағы бұл күре жолда күніне 40 мыңдай темір тұлпар ағылады. Әсіресе ертелігеш иін трескен кептеліс жүргіншілерді жіпсіз байлайтыны бар. Көпір ауадай қажет ақ, жүргіншілердің де тілегі сол. Өткел салынса ел тілегі орындалар еді дейді. Соны барлығымызды күтіп жүрміз ана. Мостың салынуын. Кептеліс таңертеңнен кешкеден кептеліс. Көпір салса халыққа жақсы болар еді осы жердің жаңағы салғаны. Бәріміз көпір салғанын тілеп жүрміз. Риза боламыз, халықтың бәрі риза болады. Кептеліс болмаса бәрі мектепке барады, жұмысқа барады, таңертең кеште қайтады. Сол уақыттан ұтылмай баратын жеріне дөп түсіп тезірек барар еді менің ойымша.
Өткен жолы орын алған пойызбен автобус қақтығысынан кейін өңір башысы бастама көтерді. Қазапты жол қолдады, Ақордадан пәрмен түсті. Енді республикалық деңгейде назарға іліккен бұл түйткілде ұзаққа бармай оңтайлы шешім таппақ. Бүгінде 80 миллион теңге қаржы қарастырылып, ені 25, ұзындығы 340 метр болатын алып көпірдің жобасы аяқталды. Кеңгеңір 4 жолақпен. Енді салынатын көлік көпірі бұрынғы пойыз өткелінен шығысқа қарай шамамен 400 метр жерге, яғни дәл осы мен тұрған жерге орналасады. Аталмыш нысан станция Шамалған ауылымен көрші Іле ауданына қарасты Екпінді ауылының арасын қиып өтпек. Мұнда көпір құрылысымен қоса Астана-Алматы бағытындағы күре жолдың 6 шақырым бөлігі бірінші категориялы болып тыңнан салынбақ. Көпірдің екі басын жалғайтын Алматы бағытында 3, Астана бағытында 3 шақырымдық сапалы жол салынады. Сөйтіп қосушы ескі жолға қосылмақ. Ауылдан алшақ, алыс жолға шығатындар елді мекендерді араламай сыртпен ызғытып өтеді. Ал көпір құрылысының басталу мерзімі? Құрылыс бүгінгі күнге қазір осы май айына, маусым айында басталады деп жоспарланып отыр. Жалпы құрылыс жүргізу уақытысы 1,5 жылға жоспарланып отыр. Бір айта кетерлігі, жобадағы көпір салынып іске қосылса, ауылдан Алматыға қатынайтындар үшін негізгі жол 1 шақырымға жуық қысқарады. Ал қазіргі қолданыстағы өткел жабылмақ. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Уақыт озат, буындар да тозат. Елімізде жылына 8 мың адам буындарын, сүйектерін жаңалайды. Медицина тілімен эндопротез жасатады. Отандық травматология және ортопедия ғылыми зерттеу институты мамандардың ақпарынша бұл ота жасататындар. Ал операцияны қажет ететіндер 18 мыңға дейін жетеді. Әлемдік статистикаға сүйенсек, сырқаттардың 97% дізе мен жамбастан кететін көрінеді. Дені егде тартқандар. Қаражаты барлар қымбатта болса, оңтүстік Корея, Израиль, Германияға барып жатады. Жоқтары өзіміздегісін місе тұтады. Шынтуайтында қазақстандық дәрігерлер бұл істе біліктері жағынан шетелдік әріптестерінен қалып жатқан жоқ. Мәселен, Алматылық Сұңқар орталығы мекеме жыл сайын дәл осындай 200-ден аса ауыр отаны сәтті жасайды. Медициналық орталыққа тұрғындар Қазақстанның түкпір-түкпірінен келіп ем алады. Қызметіне жүгінгеннің ішінде Толик Құрбанов та бар. Алматы облысының тұрғыны созылмалы буын ауруына шалдыққан. Білікті дәрігерлер мен заманауи құрылғылардың нәтижесінде дертіне дауа тапқанын айтады. Много лет болел этим артрозом. Көп жылдардан бері артрозбен ауырып жүрдім. Ине егумен дәрі-дәрмектердің көмегі болмады. Мемлекеттің төлеуімен квота бойынша Сұңқар медициналық орталығына келіп түстім. Жақсы емхана, жағдай да жасалған, күтімі де ерекше. Сұңқар медициналық орталығының травматология және ортопедия бөлімін медицина ғылымдарының кандидаты жоғары санаттағы дәрігер Шалқар Әмірғалиев басқарады. Қырғызстан медициналық академиясының түлегі. Бұл ауруханаға 10 жыл бұрын келген. Осы уақыт аралығында білікті маман 1,5-ға тарта аяқ сүйектерінің ауруы бар науқасты емдеп жазған. Қымбат ота мемлекеттен бөлінген квотаның нәтижесінде халыққа қол жетімді. Қоспалдақпен келіп тік тұрып кетіп жатады. Науқасының сауыққанынан артық бақыт жоқ дейді ол. 2008-ден бері талай операциялар жасадық. 2013 жылдан бері осы негізгі бағытым осы тізе мен жамбас буын ауыстыру операциялары. Жылда 200-ден астам операциялар жасаймыз. Мүгедектікке қарсы жасалатын операция мүгедектікті азайту үшін өзіміздің білімімізді толықтырып өсіріп отырамыз. Ол үшін Еуропаға, Германия, Австрия мемлекеттеріне жыл сайын барамыз. Өйткені мына жамбас пен тізе оның протездерде жыл сайын өзгеріп отырады. Биылғы жылдан бастап медициналық орталық назологияның тізімін кеңейтті. Бұл хирургиялық және консервативті емнің барлық түрлері медициналық көмектің кепілдендірілген көлемінде ұсынылатындығын білдіреді. Қоғамда өзекті мәселелердің бірі ісік аурулары, қатерлі ісік аурулары. Сол қазір Сұңқар клиникасының алғы мақсаты осы бағытта терең жұмыс істеп, дәрігерлерін шетелдерде жүруге дайындап отырмыз. Соны ол жерде біліктерін артып кегесін, осында жаңа әдіс бойынша, жаңа технология бойынша жұмыс істеп, халыққа осы сапалы қызмет көрсетеді деген
ойдамыз. Амина Кудайберген, Гүлназ Мустафа, Габит Хабдрахман, Жетсу арнасы. Үйсіз-күйсіз қаңғыбастар, тағдырының тізгінін ұстай алмағандар, заман тілімен айтсақ бомждар. Біркен ұлттар ұйымы мәліметі бойынша әлемде саны 100 миллионнан асыпты. Қазақстанда да бар, санаған ешкім жоқ, әйтсе де аз емес. Бейімде орталықтарын ашып қатарға қосып жатқан мекемелерде бар. Бірі Талдықорғанда 8 жыл бұрын ашылған еді. Жұмысы нәтижесіз емес. Осы уақыт аралығында 900 адамға жан-жақты қолдау көрсетіп, өмірге қайта бейімдепті. Облыста өмірлік қиын жағдайға тап болған азаматтар әлеуметтік бейімде орталығына келеді. Ал бұл ғимаратқа кірмес бұрын 5 кезеңнен тексеруден өтеді. Айжан, айтып беріңізші. Біздің орталыққа келіп түскен белгілі тұрағы жоқ тұлғалар біріншіден санитарлық жаңағы обработкадан өтеді. Одан кейінгісі дезинфекциялық камера, монша, одан кейін оқшалау бөлмесіне 5 күнге орналастырады. 5 күннің ішінде жаңағыдай жұқпалы ауру анықталған жағдайда тиісті медициналық мекемеге біз жөнелтеміз. Ал егер 5 күннің ішінде жұқпалы ауру анықталмаған жағдайда орталықтағы жай палаталарға орналастырылатын болады. Бұл орталық 2012 жылы құрылған, ал жаңа ғимаратқа көшіп келгенде 3 жылдан асты. 150 адам қарналған бейімдеу мекемесінде үй күйсіз жүрген азаматтарға қажетті қолдау көрсетіледі. Бірақ мемлекеттік қолдаудың белгілі бір уақыты бар. Далада, қоғамдық орындарда қаңғып жүрген адамдарды осы теріп, егер де мен осы мекемеде тұрам, жаңа 7 түрлі қызметті аламын, адам болам деп ниет білдірсе, біз әкеліп осы жерге тұрғызамыз. Тұрғызғанда ол бір жыл осы жерде тұруға құқылы. Өмірлік қиын жағдайға тап болған азаматтар бейімдеу орталығынан 7 түрлі мемлекеттік қызмет ала алады. Қатарында медициналық, психологиялық, құқықтық және тағы да басқа. Мамандардың айтуынша, далада қаңғып қалғандардың дені төл құжаттарын жоғалтқандар. Осы ретте қызметкерлер бірінші кезекте осы мәселені шешеді. Соңғы 8 жылда 200-ге жуық тұрғынның құжаты реттелген. Қатарында еліміздің азаматтығын алғандар да бар. Барлығы құжатсыз жүрген адамдар, олардың ішінде Совет өкіметі кезіндегі қызыл паспорттар жоғалтылған. Қазақстан Республикасының азаматтығын ала алмай жүрген адамдарды көп кездеседі. Қазір 2014 жылдың бастап бүгінге дейін 188 адам жаңа құжаттармен құжаттандырылды. Сонымен қатар 108 қарт адамдар мен мүгедектер интернат үйіне орналастырылды. Төлік құжатын жоғалту қоғамда өзіңді жоғалтумен тең. Құжатсыз ешқандай мәселе шешілмейді. Денсаулық сақтау және тағы да басқа мемлекеттік қызмет қол жетімсіз. Жұмысқа орналасу қиындайды. Ал үйгейсіздерді бейінде орталығында былтыр 70-тен аса адам жұмысқа орналасқан. Оның 5-і мемлекеттік бағдарламамен оқуға жіберілді. 8 жылдың ішінде 312 адамды жұмысқа орналастырдық. Жаңағы 14 адамды кәсіби бағытта оқыттық. Және бос уақыттарында соның кейін жаңа қызмет алушылармен үйірме жұмыстарын жүргіземіз. Жаңа тоқма тоқиды, істігеді көбінесе әйелдер осы. Соның жаңа мүгедек ауырлар, кісілер бар бізде, соларға шұлықтар тоқып береді. Қазір орталықта 125 адам бар. Соның бірі Арын Әлпейісов, Ақсу ауданының тумасы. Еркін күрестен 2 дүркін чемпионы болған азамат қазір 57-де. 2014 жылы төлік құжатын жоғалтып, үйгейсіз қалған. Өмір тауқыметімен ішімдікке салынған. Бүгінде осы бейінде орталығы көмегіне екінші рет жүгініп отыр. Қазір жаман әрекетінен тыйылып, өмірге деген қызығушылығын арттыруда. Далада жүрген кездерінде болды, оны рас бар. Осында келдім, осы кісілердің қамқорлығы мен жаңағы құжаттарым бір айдың ішінде ме реттеліп, жасап беріп одан жұмысқа орналастырды. Осындай қазір міне аяғымыздан тұрып келеміз деп иншалла айтуға болады, негіз бар. Әлеуметтік бейінде орталығында қала көшелерін кезіп жүрген қаңғыбастарды тасымалдайтын патруль іске қосылған. Мамандар қоғамдық орындарда жүрген үйгейсіздерді кезіктірсеңіз 30-91-50 байланыс нөміріне хабарласуға шақырады. Мұнда оларға қажетті көмек көрсетілетінін қаперге салады. Мадина Берікқызы, Ғабит Қадырахман, Жетісу телеарнасы. Қоршаған ортаны қорғау ортақ мүдде. Талдықорғандық ерікті Никита Шведин дүкендерден полиэтилен пакеттерді алып тастатуға күш салып жүр. Кәсіпкерлерге қағаз пакеттер қолдануды ұсынудан жалыққан емес. Игі идеясын қолдаушыларда табылып жатыр.
Полиэтилен пакеттерін қағызға ауыстыру ойы талдықорғандық Никита Швединге бір жыл бұрын келіпті. Алайда бұл жобаны іске асыруға осы көктемде ғана бел буған. Жастың бастамасын алғашқы болып қолдаған кәсіпкерлердің бірі Светлана Друзина. Дүкен есінің айтуынша жобаның экологиялық пайдасы көп. Сейчас уже люди привыкли. Қазір көбіне адамдар қағаз пакеттер сұрайды. Бұған қоса біз бұл экологиялық таза материал екенін айтамыз. Мысалы, апта сайын бізге 200 пакет келсе, осыншасы осы уақыт ішінде кетіп жатады. Біз жарнама жасап, көпшілікке ескерткіміз келеді. Сатушылардан экопакеттерді сұраған жөн. Никита Швейдин кәсіпкерлер сатушыларға және әрбір тұтынушыға полиэтилен орнына экологиялық қаптаманы ұсынуды сұрайды. Ерде тұрғындар дүкенде қағаз пакетінің барын білсе, өздері ақ жасанды материалдан бас тартады дейді. Қазіргі таңда ерікті экологиялық қаптаманы 20 дүкенге ұсынды. Әрбір сауда орнын қамту үшін Никита әр ай сайын Алматыдан 10 мың қағаз пакетке тапсырыс береді. Спонсоров у нас нет, у нас бізде демеушілер жоқ. Барлық өтемақылар пакеттердегі жарнама есебінен келеді. Осының арқасында біз экологиялық таза пакеттерді басып шығара аламыз. Никитаның айтуынша, жобаны қолдаған кәсіпкерлер көрсеткіші ай сайын артып келеді. Түсірілім барысында тағы да бір дүкен иесі полиэтиленнен бас тартты. Ұлан Белдеубаев волонтердің бастамасы тек қана қоршаған ортаға ғана емес, бизнес үшін де берер пайдасы көп екенін айтады. Раньше привозили как-то и потом уже. Бұрындары осындай пакеттерді әкеліп тұратын, одан кейін мүлдем тоқтатты. Неге екенін білмеймін, жарнама болмады ма? Барлығына енді эко қаптамаларды алуға кеңес беріп жүремін. Бұл тұрып жатқан жерімізді, яғни ғаламшарды қорғауға қосар үлкен үлес деп ойлаймын. Қағаз пакет 1 мен 3 ай аралығында ыдырайды. Ал пластик қалдығынан жасалған салапандар үшін 100 жылға жет. Оның үстіне 3 келіден артық затты көтере алмайды. Қоршаған ортаны зиянды қалдықтардан қорғауға жет. Осы ретте Никита болашақта қағаз пакеттерді алуды 2 есеге көбейтпек. Мұнан бөлек ерікті кез келген салмақты көтеретін экоқаптарды ойлап таппақ. Амина Құдайберген, Ануар Амангелдинов, Нұржан Мұқанов, Жетісу арнасы. Сөз соңын жақсы жаңалықпен аяқтасақ, аптада аудан қала әкімдерінің баспасөз хатшылары марапатталды. Нақтысы жұмысы ұтқыр, өнімді, аса өрелі өрістілері анықталып, арнайы сыйлықтар табысталды. Кәмшат Мұхамеджан тарқатсын. Жетісу медиа алаңы өңірдің басты ақпарат кеңістігіне айналды. Құрылған 4 жылында республикада көшбасшы бола білді. Жедел ақпарат тарату, талдау, талқылау ісі іркіліксіз келеді. Бір ғана өткен жылы өңірлік коммуникациялар қызметі ұйытқы болуымен 215 баспасөз мәслихаты ұйымдастырылыпты. 407 арнайы спикер келіп, өз пікір, ой толғамдарын ортаға салған. Аудан, қала, елді мекендеріндегі жаңалықты оқырманға жедел жеткізіп, басылымдарға 17834 мақала жарияланған. Соңғы 4 жылда облыс әкімінің қолдауымен құрылған Жетісу медиа, рухани жаңғыру орталығы бар, облыстық талдау және болжау орталығы, ішкі саясат құрамындағы мекемелердің барлығы бірлесіп, барлық жаңағы рейтингтердің көрсеткіштері бойынша сандық және сапалық мағынасы жағынан үздіктердің қатарындамыз. Рухани жаңғыру мақаласын насихаттауда да жетісулықтардың көшелігері. Соңғы бір жылда елбасы бастамасы аясында облыста 585 жоба жүзеге асырылыпты. 10 миллиард теңге жұмсалған. Бұл үлкен істі ұйымдастырып, халыққа жеткізу, дәріптеуде ішкі саясат бөлімдерінің еңбектері ерен. Күн түн демей халықсыз қызмет етіп, жұмысты жүйелеп жүрген үздіктері бүгін марапат төрінен көрінді. Ішкі саясаттың үздік басшысы аталымында Текелі Қарасай 2-3 орынды еленсе, Жамбыл ауданының жетекшісі топ жарды. Әрине, бұл мен үшін үлкен құрмет. Жалғыз менің емес, бүкіл ауданның жұмысын бағалап отыр. Енді ең басты біздің міндетіміз ауданымыздағы қоғамдық саяси ахуалды бақылау, тұрақты сақтау, өзіміздің ауданымыздың дамуына үлес қосу деп ойлаймын. Бұл күні баспасөз хатшыларының да еңбегі еленді. Халықтың көзі, құлағы, хәм тілі саналып, билікпен бұқараны байланыстырып жүрген осы кісілер. Қазір өңірде олардың саны 20-ға жуықтайды. Бір тобына бүгін облыс әкімі орынбасарының алғыс хаты мен арнайы марапат ұсынылды. Төлемісова Динара, Нұрбол, Қанағат, Тынысбекова Айданалар жылы озықтары қатарынан көрінді. Ал үздік ақпараттық баспасөз номинациясына Айгүл Айманбекова лайық деп танылды. Жас болса да бас болып, қалтқысыз қызмет етіп жатқан 4 жылдан асқан.
Мені еңбегімді ескеріп, елеп, марапат беру жаттыр, өте қуаныштымын, мереке қарсаңда беру жатқанына. Жалпы біздің жұмысымыз халықпен жұмыс жасау, халықты ақпараттандыру, 24 сағат жауап береміз тұрғындардың өтініш тілектеріне талынбай. Жыл серпіні ең оперативті баспасөз хатшысы аталымдарада өз есін тапты. Алғашқысын Алима Мұратқызы еншілесе, ең жылдам әрі сапалы ақпарат таратуда Олжас Құрмашев өзге әріптестерінен оза шықты. Халығыныне құлақ асатын әлеуметтік желідегі белсенді әкім деп Текелі қаласының әкімі Бақтияр Өнербаев танылды. Камшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талдықорған. Бүгінше осы назарларыңызға рахмет. Алдағы аптада да жаңалық көп болғай, жаманы жоқ болғай. Жексенбіде жүздескенше.